Ғасырлар бойы адамзат, жер, су, қалалар мен мемлекеттер, тіпті құрлықтар мен мұхиттарға да белгілі бір атаулар беріп отырған. Әрбір заттың өз атауы мен сипаты бар. Дәл солай, нәресте туылса, оған лайықты ат қойып, сол ат бүкіл ғұмыр бойына оны өзгелерден айырып тұратын есімін айналған. Ислам дінінің келуімен адамдардың есімдері де діни төрт сипат ала бастады. Бұл бағдарламамызда біз нәрестеге қандай ат қойған жақсы, қай есімдерді дініміз құптаған, есімдерді ауыстыруға болама деген сияқты мәселелерді қамтып өтпекпіз. Ат қою әдебі. Әр істің өз тәртібі мен әдебі болатындай, адамға ат қоюдың да өзіндік әдептері бар. Ең әуелі ескерелік жайт. Нәресте еш жинап, үлкен азамат болғанда өз есімнен қысылмауы керек. Яғни сәбиге ат қойғанда ол есімнің түпкі мағынасына да аса мән берген жөн. Бұл жақсы ат баланың өзінің болмысына ертең тұлға болып қалыптасуына үлкен әсер ететін фактордан болып табылады. Балаға жақсы ат қою арқылы ол баланың өмірінің бір жартысын татиды деген. Сондықтан да бұл жақсы ат қою балаға ол өзінің ертең сол өмірде өзінің орнын табу үшін не болмаса қазіргі таңдағы қазақ тұлғаларының аттарын қою, алаш арыстарының аттарын қою, не болмаса кешегі өткен сахабалардың, пайғамбарлардың атын қою да бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетінен болып табылады. Азан шақырып ат қою дейді. Бірінші азан шақыру, одан кейін барып есім қою, ат қою да. Ал енді шариғатқа келетін болсақ, негізі балаға ата-ананы жауапкершілік ата-ананы мойындады. Бірақ енді атамыз қазақ үлкендерді құрметтеген, үлкендерді сыйлаған, сыйлы адамдарды құрметтегенде үйінде әжесі, атасы болатын болса, сол кісілерге жолын беріп, сіздер қойыңыздар атын деп. Олар бір жақсы есімді таңдап, одан кейін сол атты атпен бала есімделіп атады. Онымен қатар бір үлкен сыйлы адамдар болатын болса, үлкен сыйлы азаматтар болатын болса, сол кісілерге айтып, бұл сіз қойыңыз осы кісінің атын, баланың атын деп. Ең болмағанда атын қоймағанменен сол кісінің қолына ұстатып, азан шақырып аталған атын қойғызып атады. Есім таңдау. Есім таңдағанда ең әуелі ұлттық ерекшеліктерге мән беріледі. Түркі халықтарында небір әдемі, көркем есімдер көптеп кездеседі. Алайда өз нәрестелеріне көрген сериалдарындағы ұнаған кейіпкерлердің атын қоя салатын да ата-аналарды арагідік жолықтырып жатамыз. Алла тағаланың ең жақсы көретін есімі дейді Абдулла дейді, немесе Абдурахман дейді. Абдулла деген сөздің мағынасы Алланың құлы деген сөзді. Абдурахман деген сөздің мағынасы Рахымның құлы дейді. Бұл жерде де бір Алла тағаланың аты және сипаты сипатталып отырды. Онымен қатар дінімізде марапатталатын есімдер бұл пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның есімдері. Мұхаммед, Мұстафа, Ахмет деген секілді. Онымен қатар басқа пайғамбарлардың да есімдері дінімізде құпталатын нәрселерді. Көретін болсақ, не бір аттарды кездестіреміз. Мейлі мысалы қыздарымыздың атында қазір Диана деген аттар бар. Яғни мейлі ол құлаққа бір жағымды естілгенмен ол бір грек тілінен аударылған кезде сол бір гректердің өзінің бір табынатын құдайларының бір есімі болып табылады екен. Сондықтан да біздер балаға да ат қойған кезде оның мағынасын, түпкі мағынасында не жатар, ол ертең баланың болмысына зиян келтірмей ма? Жоқ әлде пайда беретін болса жөн. Яғни балаға дұрыс есім қою бұл шариғатымыз өте құптайтын амалдардың қатарынан болып табылады. Жалпы ат қойғанда сирек есімдер іздейтіндер болғанымен көпшілік құлаққа жағымды естілетін жақсы есімді жарысып қоя беретін секілді. Мәселен, Қазақстанда ең көп қойылған қыз баланың есімі Айару, Інжу, Кәусар екен. Ал ол балалардың арасында Ерасыл, Нұрасыл, Нұрислам сияқты аттар жиі кездеседі. Ислам дінінде балаға жақсы ат қою, оған құлаққа естір жағымды ат қою бұл ислам дінінде құпталатын дүние. Себебі Ибн Аббас разиаллаху анхудан жеткен хадисте
әкенің баласының алдындағы үш міндетінің бірі бұл балаға жақсы ат қою деп айтқан. Белгілі бір жақсы аттар болатын болса, немесе бір еліне, жұртына қамқорлығы деген, елінің қамын ойлайтын, жұртының қамын ойлайтын белгілі тұлғалардың аттар қойылатын болса, нұрлы есімдер болады. Жалпы бұл балаға жақсы есім қою бұл баланың келешегін ойлауды. Кейбір ғалымдарымыз айтады, баланың есімі оның келешегіне әсер етеді дейді. Яғни, жақсы ат қоятын болсақ, дұрыс ат қоятын болсақ, оның келешегі де болашағы да зор болады деген сөзді. Ел арыстарының есімін қою. Батырдың, би немесе қазының есімін қою арқылы ұрпағымда сондай әйгілі және елге сыйлы болсын деп ырымдау шариғатымызға қайшы емес. Сондай-ақ балаларға өзінің туған айының, мысалы, Маусымжан, Ақпан деген ат беру де үрдісімізде бар. Қасым ханның әйелі Наурыз айында дүниеге сәби әкеліп, атын Наурызбай қояды. Қараүштің есі Батыр, Наурызбайға есімі осылай берілген болатын. Яғни біздің өзіміздің түркі болмысымыз, оның ішіндегі қазақ халқының дәстүрлі аттарына сай, біздің балаларымызға да, өзіміз ертеңгі ұрпақтарымызға да сол аттарды берген жөн. Яғни әлгі айтқан алаш арыстарының да аттарын, кешегі дана Шоқан, мысалы Шоқанның есімін алып қарайтын болсақ, Мұхаммед Қанафия. Абай атамыздың есімін түпкі мағынасын алып қарайтын болсақ, ол Ибрахим. Яғни біздер де сол Ыбырай секілді даналарымыздың аттарын қоятын болсақ, біздер үшін де нұр үстіне нұр болмақ иншалла. Жақсы есім баланың болмысына, тұлға болып қалыптасуына тікелей әсер етеді. Оған өзінің есімінің артықшылықтарын айтып, өзімен аттас тұлғалардың өмірі, жеке қасиеттері туралы жиі айтып отырған жөн. Сонда ізгі қасиеттер баланың бойына да дарыйды. Ал жалпы біз балаларымыздың келешегін ойлайтын болсақ, қазіргі уақытта мына теле сериалдардың көріп алып, бір Қытай, Корей фильмдерден, немесе инди фильмдерден ұнаған есімдерді қоя салған дұрыс емес. Біріншіден ол қандай мағына екенін де білмейміз. Екіншіден біз қазақ болғандықтан, мұсылман болғандықтан, яғни құлағымызға бір жағымды естілетін, шариғат құпталатын аттарды қоятын болсақ, нұрдың үстіне нұр болады. Алла елшісі, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Сәбилерге пайғамбарлардың есімдерін беріңдер. Есімдердің ең жақсылары Абдулла және Абдурахман, ал ең жиіркеніштілері Харб және Мурра деді. Жалпы балаға ат қойған кезде оның мағынасына өте мән бергеніміз дұрыс. Өйткені жаңа пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассалам айтып отқандай хадисінден, егер де ол баланың атын жаңа ислам дінін қабылдаған кісінің атын сахил деп қоятын болса, яғни жеңілдік деп қоятын болса, бәлкім ол кісінің тағдыры жеңілдіктен өтіп, бүгіне де көптеген бір жеңілдіктерді сезініп, жеңілдіктерді білуші еді. Өкінішке орай қазақта көті бар деген секілді бір жағымсыз аттар бар да, соларды қазіргі уақытта меніңше қоюдың ешқандай бір қажеттілігі жоқ та. Діни ат қою. Қазақ халқы ұрпақ тәрбиесіне, оның ішінде ат қою үрдісіне айрықша мән береді. Есімін кітапқа қарап қойыпты, немесе молда атасының қойған есімі екен дегенді естіп жатамыз. Мұның бәрі бабаларымыздың мұсылмандық ұстанымынан алшақ болмағанын көрсетсе керек. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам тағы да бір хадисінен байқаймыз. Ертең қиямет күні Алла тағаланың алдында барған кезде сол бала сол өзінің есімімен және әкесінің атымен шақырылады дейді. Сол кезде біздердің есіміміз тура және жақсы есіммен болғандығы өте дұрыс және нұр үстіне нұр болмақ. Кейбір әдепке сай келмейтін қорлан, итбай, тезекбай, сасықбай сынды есім қоюды шариғатымыз жөн санамайды. Аттардың ішінде Аллаға ұнамсын қойыңдар деген хадиске сүйенер болсақ, бүкіл жақсы мағынадағы діни есімдерді қоя беруге болады. Дүниеге келген баламыз келіп атқан кезде бірінші мұсылман екенім есімізден шығармайық, екіншіден қазақ екеніміз есімізден шығармайық. Иншалла осы екеуін ұштастырып өмір сүретін болсақ, иншалла нұрдың үстіне нұр болады. Онымен қатар жаңа ат қойған кезде ислам дініменен қазақтың салт дәстүрімен ұштастырып ат қоятын болсақ, ол баланың да келешегі зор болады деген ойдамыз иншалла. Қандай да бір баламызға жақсы есім қойып жатсақ, не болмаса бір тұлғалардың есімін қойып, не болмаса исламмен байланыстырып, әлгі пайғамбарлардың есімін қойып жатсақ, мейлі сахабалардың есімін қойып жатсақ, сол бала өсе келе
сол тұлғалардың есімін соларға өнеге етіп айтып отыратын болсақ, ол бала ертең өсе келе ол баланың бойында бір ізгі қасиеттер, ізгі, яғни бір мінез құлық пайда болады. Жаман есімді ауыстыру. Кейбір сахабалардан жеткен деректерде, егер оның, яғни пайғамбардың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, алдына жаман есімді адам келсе, ол оның атын өзгертетін еді деген сипаттар айтылады. Бірде пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, ғасия, яғни күнәхар деп аталатын әйел кісінің есімін Жәмилә, яғни әдемі деген есімге ауыстырғандығы белгілі. Адамдардың есімдері дұрыс болмаса, пайғамбарымыз оларға бір ұсыныс ретінде сенің есімді ауыстырсақ қайтеді деп айтқанда, оның кейбіреулері ауыстырып жатқан, кейбіреулері сол күйінде қалып жатқанда, сол есімдердің біреуі бір хадис, бір пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам сахабасында келеді. Сағап дейтін бір адам ислам дінін қабылдайды. Сол кезде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам айтады: "Сен атыңды өзгертсек қайтеді?" дейді. "Жоқ, мен бұл әкешем қойылған ат, мен өзгертпеймін" деп. Сол кейде сол Сағап деген атпен өтті, бірақ өмір бақи бір қиыншылық көріп өтті дейді. Хадисте есім ауыстыру жайлы айтылған екен дегенді естіп алып, есімдерін оңды-солды ауыстырып жататындарды да кездестіріп жатамыз. Әрине, олай ету дұрыс емес. Қойылған есім адамның өзіне жарасымды, ешқандай жаман мағына бермесе, оны өзгертудің еш қажеті жоқ. Ағайын туыстарының ішіндегі бір көсемі көнегөз қарияларымыздан келісіп ат қойғандығы жөн болады. Себебі бұл да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннеттерінен болып табылады. Яғни анамыз болсын, анамыздан бір ауыз рұқсат сұрағанымыз жақсы. "Анашым, баламыз дүниеге келіп жатыр, есімін қоюға қалай қарайсыз" деген сияқты, ол анамыздың алдынан өткендігіміз абзалдырақ болып табылады. Яғни ананың да бір көңілі бар. Яғни өзінің немересін ертең "мен атын қойдым" деген кезде оның бір көңілі жайбарақат жүретіні ақиқат. Әрине, бұның барлығын біз аты мағынасына, атты қойған кезде бір мағынасына сай болғандығы жөн болады. Лақап ат тағысу. Алла Тағала Құранда "өзара жаман ат тағыспаңдар" деп айтады. Өкінішке орай, жастардың арасында бірін-бірі кемсіте атау үшін қалқан құлақ, пұшық, қорқақ деген сияқты лақабат тағып жататындар да көп деп кездеседі. Егер бір адамды басқалар қандай да бір лақап атпен атайтын болса, ол лақапты есім иесі ұнатуы шарт. Қорыта айтқанда, ат қою мәселесін мына төмендегідей жолдармен түйіндесек болады. Есімнің түпкі мағынасына мән беру қажет. Нақты мағына бермейтін есімдерді қоймаған жөн. Есім таңдағанда ұлттық ерекшеліктерді ескеру керек. Елге сыйлы кісінің есімін ырымдап қоюдың сөгеттігі жоқ. Егер мүмкін болса, діни есім таңдаған жөн болады. Жаман ұғымды білдіретін есімді жақсына ауыстырған жөн. Кісінің өзіне ұнамайтын лақап ат тағу дұрыс емес.